Kiyimini kuttu olsun dediğinde bir ağızda bir kol soğan şaka. Bence bir kol soğan şaka. Çekil şahının kiyimini kuttu olsun. Kazak'tın saltı var. Dastürü var. Olsun dastürden salttan attamayın. Kazak'tın kiyili karadan burası ben. Adem o kiyilinin bir taşayın. Al sabıkta şahını tutuyor. Şapala kurup oturumuz arasında. Adem o suyu olsun dediğin. Assalamu alaikum, jiyinip kirgen jarandar, bugünkü şerke şaur, kelin kutlu bolsun, jastar bakıttı bolsun, ömürlü şübürlü bolsun, kelesi bolsun degende bes toyuna kelek, üylenmegendir üylensin, üylengendir küylensin, barlığımız üylü bolsun da kelin toy bola ber. Bismillah deyip bastayın, asapmayın, saspayın, aldım da gav kelinin, etin aşıp tastayın,
Bu jas gelin, jas gelin, konusun kutay jas edin. Yer jurduna jas gelin, gözün bir akına tat gelin. Konak gelse küyümü, kösüğünday kağırsan. Konaktın babına tap gelin, atanda burun jat kızıp. Şay otine su kuyup, sudan da kiyin jat gelin. Gönlüm beni süzüp, adaldan bana tap gelin. Gelin de gelin, gelip dur, gelip bir üge gelip dur. Hayırla yurtu kalkına, gelip selim verip dur. Yat elden geldin jas bala, janada miman bolup dur. Üydüm işi toladan, kaysı alas kamrağın. Sol yürü konun bölüp dur, göründük gözü köp adam. Talay mal bugünü günüp dur. Kedin de kezip geliniz, kedip görüntüden veriniz. Kese bir zaman zapanday, kutur deday geliniz. Ülümde minir maktav var, kayda bitki toktav var. Anap kalgan bir tüyü, orluğa şangay görünüz. Kedin bu gelmek kıyınız, şanız kırım balağa oy. Kısmet etir kıyınır, gözümün ölküm anamay. Gözümün ölküm kısının. Yetin etke karama, ülkünde küsü kelgende, katarlasıp oturmay, kiyin bir otur panaday. Bar aytanım bülemez, aytarım bar jenede, kulaklı gelin salarsın. Katesi bosa elevme, bosa oturgan elevme, sınga da salıp barasın, kulağın salıp tındatır. Kedin şey kaldı tülümde, edipin yolun tülümde. Jas kesege bilimdi, akılsızga aytkan söz. Dalağa gitken şığınday, berdi sağan kirigiz. Tındasan gelin şırımda, şırrıga kosup aytayın. Kırı süyet sırımda, betinde gelin aşkanım. Seni jana jurtka kosmanım. Jas ülkündü silap jür, hürmet bolar jas kanıp. Balalık günün bütkende, analık günün jetkende. Jana bir devrin esige. Aldından mınau aşıldı, bәйбішелер келтіріп, дастарханын толтырып, шашулар ай сатырлар, есіктен дүрге шашылды, солардан қалған мұрасы, өз үйіңде тұрмақ жоқ, ұл болып тумай әуелде, қыз болғансаң қырасай, бұрынғы күнің балалық, ер жеткен күнің бүгінде, өзің айтқан сөз емес, осылай деген бұрынғай. Жақсы да болса бұл гүлін, таңсар менен турада, шаруаға мойнын бұрады. Жаман да болса бұл гүлін, таңертең тұрар ербиіп, төбеде шашып сербиіп, ұйқысын бірден аша алмай, іріңді көзі кірпиіп, шай қоймақтау маған деп, көрсетермін саған деп, қаптың аузын бостаса, солқылдама келіншек. Көзіңді жатып беріне, тұр тұрлама келінше. Келінің жақсы болғаны, атанасын сыйлаған. Қызмет қылап аянбай, қағыздап үйін жинаса. Күлісі үйдер жарқылдап, қонағын күтіп жайласа. Жүгіріп атын байласа, сонда жақсы болғаны. Жаманда келін қарасаң, сорпасы бұған қосылмас. Бір қазанда қайнаса, қабағы кірпігі ашылмас. Бір ұрыспай басылмас, бақыты қарап беймаза. Қонақ барсаң қазы жоқ, үйді құқыт мәзі жоқ. Тамақ бір сай бергені, елге менен дәмі жоқ. Ұрысқа шебер болғанмен, өзге затқа кәрі жоқ. Ерте жатып кеш тұрар, ұйқыдан басқа кәрі жоқ. Балдарына қарасаң, үсті салта кірмеген. Жыл бойы бір суы келмеген, қап-қара құяй қазанай. Мақтанғанда сөз бермес, ауқатым дейді мазалай. Көрпесі менен жастығы, мақтасы шығып үтілгін. Денесі бір күн ұстаса, жаман қатын ұстаса. Үнітпе жатып арадан, шығарар сүйір үтілгі. Жамандықтың да түрігі, кейбергеден қарасаң. Бір көргендей жақсылай, кербезденіп керлеп. Басуған аяқ керініп, мерекеті жоқ үйінде. Далаға жақсы көрініп, көзінің ойлары басқанын, үстіне жағар таққанын, келіншек саған айтарын, осындайдан сақ болғын, көңілің таза ақ болғын, ерте оян таңменен, шырағың жанар малменен, не шаруаң бар ретте,
sınatmayın bir şalminin. Balalı iyi pazarlay, balasız uygun mazarlay. Köp gelindir osu gün, götürgünüm aldırıp. Körüp yurgatta azarday, çay basar degen kelin bar. Şak vermezdim asında, kazana valtay kisiydi. Jumusun boyu kündülü, köp gün adam kisiydi. Her günde türlü jaratkana, oy bol bir Allah'ın küşüydü ayya. Türlü uründü jübüt sekilday, mangazda yeken minezay, tavanda yeken bülüzay, maktağanımda ımatta, maydayda jağı kulaqay, torusa dağı jigitin, bosa da bete ümitin, kaldırma kıyın uyatta, aylıkta sayın mas olup, kız gürgün sayın jas olup, süygünün gülşilatma, arağışı kuturap, Kağız oynak kum koyay, barakşanday ıttırap. Üygü gülüp, tebinip, sojalıkta kıyratma. Araktın türlü küsü var, akinin kızıl küsü var. Kırkıra düzday küşü var, arakta işin adamın. Nedeminin küsü var, kentikli jaksı kürütün. Sabahasın biretin, milisya degen küsü var. Osu bastan yigitin, jaksı da yolga küsü var. Uluksat bizden kalayık. Kedin şetmetin aşuğa, ereti gelmey tur jırşıga, aşmaymın deyip kaşuğa, bəyigesin ekilemez, etegün ekin şaşuğa, tügünde ekin tüyünde, osu da kedin kelgesin, yeli bir kalkı süyünde, bol jürdedi şırağı, atanda benim yenem bar, öz ekin deyip silay bör, ösemin degen demen bar, atan bir şıksa azından, İyilik verir selim var. Kar kar ettin, kar ettin. 18,000 kalamda kudretimin cer ettin. Allah'a gelin ver selim. Ay atka minse parlağan. Ümbitim deyip darlağan. Kurum ötken kaygan var. Kaygan barlar gav gelin ver selim. Üyümdü jaydım sordakka, maygara bağırcantakka, gelin jatilder selamet, kurungu gülten arvaqta. Ayyildin pırı kipatma, kipatmağa tılkatma, üyümünün kasında, küskü düğün kövcatma, kipatmağa gelin bir selam. Ay selamet gelin tağıda, bekitten barmız osayga, Jusuf İşan keşege, Kırmışan Sultan babalar, koyun şolak solarday, mına kasiyette esede, basında jatkan jandardın, bülgündü jogau esebe, dünye degen bayansız, bärimiz genden keşede, men degen jas jigit, kızlar jerden jastanıp, mına topraktan tösök tösödi, sol ataulardın ruhtarına gelin bir selam. Ay ana bir turgan atanız, atanızdın ardayan, kabulda bolgan atası, atalarınız kov gelin bir selam. Ay ana turgan yeriniz, odasızdın dediniz, ek aytsa da makul gör, sizi gözünsüz dediniz, yeriniz sizin yerinde, halkına zaman kurumdur. Hürmetli seminin de, öz amanın kimin de, yenileriniz zor gelin bir selam. Ay atına jugun möktürgün, bereken ay köktürgün, mına nağaşlar menin kiyindere, bularga da o gelin bir selam. Oda degen mıñ jıldak, kuyuda degen jüz jıldak, oda menin kudağa, ay bularga da o gelin bir selam. Ay ana turgan kaynağa, kaynağa sabar kaynağa, bal berilde kelgende kaynağan sabar kaynağa, kaynağanın altında çekindik benim oynama, kaynağalarımız kov gelin bir selam. Ana turgan ağısın, ol ağısın emes kandısın, kolun ağızı kandasın, janmandaydı koy baygısın, ağısın men alışma. Gözü bir şeyse kalısma, alısma de aytı de bravo sözüm üstünde. Şomırıkta sütoy alısma, dama şoğunday kezirde. Kezgesin sadanaktan jübel alısma, ağısın barına ugenin bir selam. Ana turgan jezdeniz, baska jaktan jezizde dünyanı koy kezdeniz. Göz jüzdelerinizden kezdeniz. Ay jezdelerinizden apalarınızga gelin bir selam. Ana turhan, onun şükürse,
Kodamında çünkü dedenin adı yok. Tek bir aytkan sözüm yıkılsa. Sen bir ün gözüydü. Kaydırman yoksa bir ün gerkese. Ay bir geçtir gedelim bir selim. Selam etkenin tağı da. Önüde benim kurşunum. Olarga da gelin bir selim. Ana kurban kaynısı. Adam gelin şey kaldı de. Gedede soğan kaldı de. Osu doydum içinde. Gördün şular baygısı. Kayınların o gelin bir selim. Ay batırlarda jürük bar. Palvanda küştü bilek bar. Karşı degen halkta toy bolsun degen tilek bar. Sözlerde bes alta kandaymay. Bak yer da uyer jigit kaymaqdaymay. Kelin jan iyilip bir selam etçay. Üyümden alıp kelgen öz küyüme. Hattan bir mıltak kötürme. Kuralayanın özüne. Kıynalıp kelgen kalayı. Azat dediğim kök müyüm. Karayında bulun sözüme. Kıynalmasan gelecek. Ay ben mangşılaktan gelgen. Orun kan dediğin jimini ağamızda. Bir selam ver ay gözüme. Al çirke şarkı kelin kutlu olsun. Apa, sabah dalar mısın? Sabah dalar mısın? Ağzımız konu akşamlar. Hala çirke şarkı kasım konu ağamız. Şambırmenin jirgi kürüt, batemenin yer kürüt demekçe. Ağızın ülken aksakalı olsa. Gelin de batemesin. Рахмет, рахмет. Ах, толсын. Чистосын, мисалы.
Akin zahmet birin. Алданың сәтті күні, Алданың әмірімен осындай басқосуға куәлі болып жатсыздар. Алла амандық берсін, еліміз аман, жұртымыз тыныш болсын. Мына қосылып жатқан Әлібек пен
Aytolkun kelinin bakıtı bayanlı olup Allah Tağalam bir jastı kartayıp nesip etsin. Ortağa salıp jatkan altın kubur kaşanda mıktı olsun. Bu iki jastatlarımız kütüp jatkan şamraklar altından kirigileri kümüştün, osakalar toz bas bolattan bolsun deyim. Şimdi kos kaşığımız için tağı erekşe kos bas koysanızdan kürsüzü durdurlar. Alekim bana bugün aman geldi ağamın İlbir apamın tappan tüyğanın toylaşasın sizinle balbalanın şaşoğu deyim. Buna bugün özlerimizge ak dönümün, ak bildimin, altın basını, yüzde yiyip çakıp konak kürmettim. Bilesizde mi? Şirkeştigin alıp başından bara olgu. Ara ol, ağayında, kumasında, buna karantinin şeksiyonunda baylansıdı. Yüzde yiyip çakın ağzını alıp konak kürmettim. Osunday, Dastarkhan'ın güç şamrağını kürsük. Birekten kulaşa, kudakay, kudakay, kürmettim. Dastarkhan cahidim. Dastarkhan'daki tağam sizler için koyulgan alıp şim. Şey oturumuzdur. Bugün de osunday kuanışta, ışkanda, dönümünün kökkepleri, oyumdan bana benim şerkepleri. Assalamu alaikum, selam verdim Muhammed Peygamber'in ümmetleri. Konağı kütüden darğan el, elinde on kuzben tanıgan el, bugünkü dübürlü toyga hoş geldinizdir. Äulie, Hazrat'a darğan el. Bugün bile talay akını da, batırı da, küsümüde şıkkan Şirkeşauğ'un kurmaları. Atağı kendi darğan Şirkeşauğ'unda. Bugün osu Yakup'tra ümmetinde manası toy. Şuna kazak aytan. Maydın jaksı ürkeş, rudun jaksı şirkeştik. Şirkeştik aydası, bir bolsak paylaşımlar. Rahmet, Allah amanlık versin. Her bir şamrakta osunday, soy osunday, yedi bolyatka jendep ketip, şamraktanızda tek osu 2021 yıl olup, kiyin almağandar kiyin alıp, kız uzatmağandar kız uzatıp, немере сүймегендер немере сүйіп, шөбере сүймегендер шөбере сүйіп, бұл Алла Тағаланың берген өмірінде жүз жасаңыздар деген біздің асабалық тілегіміз бар. Қалғашыңдар қош келдіңіздер, қадамдарыңыздан дұрыс болсын, қыздарыңыздың жолы болсын, бармақтай бағы болсын, Шерпеш деген ауыл міне осы ауыл. Қош келдіңіздер. Әлемде біз осындай керемет дастарханды үлкен сүйлеген қазақпыз ғой. Осы Шерпеш ауылының жас үлкендері бір қош келдің айтып, жаңа құдашаларымызға, ағайын тумаға, жас жолдарға деген әдемі тілек болса, қош келдіңіздер деп дастарханның қойылуын түндігін түрейік. Содан соң осы қонақтарымызды мына құдашаларымызға танитын бар, танымайтын бар, бір шеттен әдемі қылып таныстырып, білісіп отырайық. Ал үлкендер бар, осы ауылдың үлкендері қош келдің айтайық. Шерпеш ауылының жас үлкен атамыз бар, әжеміз бар, ағамыз болса, иә. Bir şeyden uzdurumuzun jüreği var tilek aytıp. Bizler endi mana Qudalıqqa barıp kelinimizni alıp kelgen ağımız kim tanışıp oturay men mana ıstık tölde oturgan Quda Qudaşa Qudabaylarımızı aytıp oturay. Aha. Ya. Mana tölde oturgan menin özimdin Құдағайымның мына ортада отырған апамыз. Қой көтеп қой. Иә. Құдағайымның туған апасы Атыраудан келіп отыр. А, иә, қызының туған апасы. Онда бұл жерде мына Атыраудан келген қонаққа бір Маңғыстау шапалақ соғып жіберді. Иә. Соның бер жағында көк көйлекпен отырған бұл Құдағайы. Менің Құдағайымның Құдағайы Атырауда. Қараша сияз қайда жатыр? Дұрыс, дұрыс. Эффективный он эффект болады да. Құдағайы. Шеркеш ауылынан келіп отыр. А, солай ма, руларыңыз? Эффективный он эффект болады. Құдашалар өздеріңіз руларыңыз. Иә. Иә. Сосын жайлап мен жалпы таныстайын, дұрыс өзі жақындырақ таныстырады. Дұрыс, дұрыс, дұрыс. Оның қасында отырған келіні. Аха. Сол үйдің келіні, үлкен баласының келіні. Иә. Мен бұл барған жерімнің құдаларымның атасы мен әкелерін танып бірге жұмыстас болған екенмін. Мен соған қуанып. Иә. Бұл жақтанып. Содан мына Алла бұйыртып нәсіп етіп келінімізді алып келіп отыр. Енді айтатында құдашаларыма, құдағайларымызға шаңырағымыздың дәмін тартыңдар. Халқымызбен танысыңдар. Иә. Дәл көрші көлем ағай сума бұл жерде бөтен адам жоқ. Дұрыс. Иә. Қадамдарыңа гүл бітіп, осындай шаңырақта ұлы той болу керек, сіздің ауылда да, біздің ауылда да. Екі бала екі жаққа ортақ болсын дейтін керек. Ал тамаданың сөз сенде. Үш құдағай. Аха, үш құдағай, рахмет. Алла амандық берсін, ұзағынан болсын. Мына үлкендер жоқ па? Біздің ауылдың үлкендері бір тілек айтса, қош келдің айтсын мына құдашаларымызға, келген қонақтарымызға. Құдағайымыз бар, атамыз бар. Аха. Тілектерің жайлы өздерің рет-ретімен. Рет-ретімен. Енді біздің ауылдың бастары мына құдашаларға осы ауылды. Осы ауыл мына осы үйдің иесі таныстырыңыз. Иә. Батиман шалы. Иә. Осы ауылды таныстырып жіберіңіздер Шеркеш ауылына. Құдашалар танып отырсын, біліп отырсын. Мына жерде жаңа. Мына осы Құдағының ағасы болып келеді мынау.
Kol götürüp, kol götürüp koyunuzlar ya. Sosun mınav, dağı Amangelbi'nin küyü balasının ağası, kudası. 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 Ya, mınavlar kurşuları olup gelip. Dostlar. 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 Ne kurşusu olup gelip. Barca. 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 Sosun bir yerde Amangelbi'nin... Kimcinin mamasını, İlvira'nın maması bu adını dedi. Amangelbi'nin yenisi. Amangelbi'nin bari kurdunuz. Onun kasındaki Amangelbi'nin babası, Ücak Gürek. Amangelbi'nin yetti o. Amangelbi'nin gözünün kurban kudakayı otur. Kız bergen. İlvira'nın Amangelbi'nin kudakayı. Bir adam bir adam. Bırak jolgastar, jolgast kızı. Önce de Amangelbi'nin apası mınav. Ana kogu tırk koyam, aha. Üzerimin titi apası, ana bir de kurşusu otur anam. Aha, kurş apam. Dırıs. Buna o Amangelbi'nin jenişesi, gen ağasının sırğa asalgan, sırğa asalgan gelinin genesi. Dırıs, asıpay, asıpay, asıpadan sıramayın. Değil mi? Benim var şairi yürün kendindir bu. Aha. Ben özümden sıray, ben de Amangelbi'nin apası mın. Mine jerde oturgan kurşlar. Kurşlar. Ee, dırıs. Buna o, janaga, özüm kuda bala. Құдағалай. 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 Рахмет. Алла амандық берсін. Бір көрген білесіз, екі көрген таныс. Үш көрді аттан түсіп қолалыз дейді. Міне, танысып жатсыздар, білісіп жатсыздар. Енді мына айтып отыр ғой, осы жерде мына Эльвира апамның мамасы, Амангелді ағамның енесі, әулеттің үлкені жақсы көрген апам ғой. Осы апам бірау тілегінің де осы кісінің жасын берсін, осы кісінің қуанышын берсін жастарға деген ниетпен әжемнің тілегін тыңдап алайық. Ал әжем. И әдем ән болсын, сіздер алып үшін жеп отырыңыздар. Дастарханда қыстаған бізге үшін қойылған сіздерге әдем әндер үшін құстайын. Алып үшін жеп отырыңыздар. Oldum
Başka konaklarıydı. Şamamızın kirliğini çekildiği konakların kurumunu götüreyim diye. Olsun eğer değil mi? En şaşırtı ötken cahimiz var. Kazak'ta edemeyeceğiz söz var mı? Kirliğin cahsiyonu kirliği bir salsın değil. Bugün öldürdük söylerken bala gel. Kosa ölüktüm, kosa oldum. Dana gelinlik olsun deyin. Allah büyüttük. Olsun şamanakta kirliği işine. Ol gülsün deyin. Ya. İmenisi, şümenisi, olsun. Bugün de aman geldiğe melbir yapımı nesip etsin. Her bir şamanakta olsun deyit oyu olsun. Kazak aytat. Kızakın eskirmez han ülgüsün körmese, ul jalqap as bermez äke ülgüsün körmese dey. Bugün mine osunday ädemi quwanıştın kuwasi bolgatsızlar. Här bir şaňrakda ösüp jatkan ul kızlaryňyzdyň, balapandaryňyzdyň kızygyn görmüşdir. Iýa. Biz endi köp söz bilen sözbäý tagy da bir ädemi tilekden tizgiden üç jurtdyň ulugy dep bolusy dep sözümden burungunyň durusy köp. Men seni jaksy görem nagaşjan aýalda anaşymnyň tuwusy dep dey. Bugün ul şaňrakka ul sowgetke men nagaşymyn dep bilgen konak bolsa, har nagaşy bar, güz nagaşy bar, ädemi gyp tilegin tindäy nagaşlardan. Al bir şetde nagaşlar jürek jarda jiyinge degen, jiyin şarga degen tilek aýdy. Nagaşlar. Men apasyn nagaşy. Nagaş apasy, ýa. Agamyň başalary aýtsyn, ýa. Bolsun. Durs. Başaga bolsun. Ýa. Ha. Kazandarym. Kızlarımızın bahtı olsun. Bahtı olmasın diye bir Bahtı Семья вот. Рахмет айтқан кезде. Жалғастырамыз. Рахмет айтқан кезде. Ал. Нағаш апамыз. Amin. Yunus tek balaşara tolu olsun.
Aman bolay, dinde bir sağ olun. Gidip koydum, gelebilir. Kuşunuz valla bak. Sağ olun, minayet kankesin. Nakasana, kutuna, nakasana. Az katay, padarkın var. Padarkın var. Allah'ım. Dobra, kuran ben de kutu pekiyim. Dobra. Rahmet. Nakasakalar. Tüfek aydınızlar. Ya. Aydın, aydın. Будем. Нагаштар калыс калмайык я. Тилек айтыңыздар, көптүн тилеги көл деген. Уршайда бу. Уршайсың, урша болот, агыз кетирип атат. Şeşim. Ne mama? Oo, min rahmet. Sağ olun. Nagaşlar, kalıs kalmaңдар, kasında otqan nagaşdı. Ağaları. Ha, men de. Ha, nagaşlar kalmasın, os dostlar. Assalamu alaykum, toy şaw. Oo, dawıs çıxardı. Ha, osay dawıs çıxardı. Toylarım mom bolsun. Ayşe keşalı, tosun öyle. Marşanızğa suwatqan kelinlik, ana gülüp ötsin. Amin. Üyemizdik toy bolsun, ömür gülüp ötsin. Allah bir şimdi kana koyuna dünyalar. Ayy mağabey. Aman bolay, sağ bolay. Koyda koyu var. Amin, rahmet. Sağ olun. Nakaşlar kalmadın mı? Biz dilek etmeye kalmadın demeysin. Bizden atın zaten var. Sütkün yüklemeysin olsun. Al, apam. Alın da durun, örüm koymasın. Hizmet önce ben nakaş yapas. Nakaş yapas, hadi. Ya. Turbay terörize. Құрметті құдашалар, талаптарыңыз оң болсын. Мына амансың бала, бауырым Эльвира, көптен күткен келіні ғой енді. Қойшының аяғынан келін, қойшының таяғынан келін аяғынан дейді. Оң болсын, құтты болсын, шеркешім келіні. Сіздердің келіні болмасын, мына елдің келіні болсын. Иә, еліміз аман болсын. Ağız kub olsun, ilk balanız baktı olsun, şirkesini çapıran, jayla versin. Kileşti, jılı şirketan ağa ileyik. Kudaşalarga da kub kub rahmet. Balamızı bizim nemizge kondur batsınlar. Bakıttı olunuzlar sizlerde. Dendir sağıp, tek baldarın kızın kure verinizler. Osunday toyga tek şarşar verinizler sizlerde. Baba, ayla kusurda. Atrağa duğay salem. Baba, ayla Қалғандар енді тұрмастар ғой, құдашалар. Мына құдамыз келінді әкеліп жатыр. Көп-көп рахмет, інім бар мына жақта. Мына аман тұрмастар. Бәріміз де оннан оралсын. Тек тойда шаршайық. Келін алайық, қыз атайық. Еліміз тыныш болсын. Мына бәрімізге тиісті жатқа сол бәледе кетсін тезірек. Деніміз сау болып, тек жарқырап. Бүгін Алибектің тойы керемет өтеді деп таңатпай нұр жауды. Иә. Аман болайық, сау болайық. Ау мен. Нағаштарымның айтқан сөзіне атқанат келісімнің құлағына шалынсын. Бізде нағаштардың құрметіне тағы да бір ән шашуымызды ұсынайық. Алып ішіп жеп отырыңыздар, көңіл көтеріп отырыңыздар. Иә. Шапалақ адамға шабыт береді дейді. Көңіл отырсаңыздар, бүгінгі той көңілді өтер. Иә. Şitigimlerim şalgandan Halağa jetip jetip biz Arkınan jürüp armandan Auldan şıgıp ketip biz Arkınan jürüp armandan Auldan şıgıp ketip biz Arayım tüge basparım Aralasam dağ şir şirge Atozgan avul dastarım Sağınıp jürmin sendirge Atozgan avul dastarım Sağınıp jürmin sendirge Sonadın gülüm edinme Sağındım, gün
үйдің солның шетінде құрдастарымды сағындым. Үйдің солның шетінде құрдастарымды сағындым. Жусаны жопар ауыл мен даламның гүлін сағындым. Ағайын туыс бауыр мен шешемнің шайын сағындым. Жусаны жопар ауыл мен Dalamın gülün sağındım, ağayın duğuz bağır ben şeşemden şayın sağındım. Ədimden biyin tapqanday, kamısın gülün sağındım, şın bergen ağın aytqanday, dağısın tölün sağındım. Şın bergen ağın aytqanday, Ауылсын күлдің сағындым. Ауылдан күшін күшкірмін, Адада өрле өспейді. Ауылдан адам күшкінмен, Адамдан ауыл күшпейді. Ауылдан күшін күшкірмін, Адада өрле өспейді. Ауылдан адам күшкінмен, Адамдан ауыл күшпейді. Саубасына бұрып түскен дегенде Жаңа қызым жаңа өмір басталды Көтерісіп отырмыз біз қостарды Елден шықтың отау құрдың үй болдың Бір қуанттың ағайынды достарды Елден шықтың отау құрдың үй болдың Қуаттың ағашың мен достарды Сыйлананы сыйласаңдар адамдарды Кейінгілер үлгілерің далады Шарты қастыр әлдейлеген атаң менен анаңның Көтеріңдер мәртебесін жоғары Шарты қастыр екеуіңді біткенде Қасыр байым бейнет шеккенде Қол соңдар алағайын ендеше Ана ішін дала ішін еліше Қол соңдар алағайын ендеше Әке ішін дала ішін еліше Әрмет, аманыз бірсін Әрбір шамағында, ашанда Той болсын біздің тілегіміз Той, сондықтан да Айтады ғой, үйірі басқаны ноқта болмады, атасы басқаны неке қосады дейді. Бүгінде қосы қашығымыздың бағы мен бабы қатар шауып, алманың кәртігінде осындай әдемі бас қосып жатыр бақыттары қашанда. Баянды болсын дейді. Ұзағынан сүйін бірсін. Сүйші ба дейсіз ба? Сүйші ба дейсіз ба? Рахмет. Ал енді қазақ айтады, қазақта жақсы сөз бар. Құда болдың, кім болдың, масқаралы шын болдың. Құда болдың, кім болдың, көкте отырған ай болдың. Құда болдың, кім болдың, егізі туған ұл болдың. Құда болдың, кім болдың, ағайынға да ой болдың. Мына бір ақының әдемі жақсы сөзі бар. Жақсыларға биікпін тамашамын, жамандарға түбімін аласамын. Қазақтың ақиықты ақынымын қай төріме қойсам да жарасамын деп. Біз қазақ деген халық қашанда құдасын құдайын деп сыйлаған қазақпыз. Құдамызды, құдағайымызды, құдаша құда баламызды қай төрімізге қойып асақтасақ та айыласақ та аз. Сондықтан бүгін шаңырағымызға келіп жатқан Есен Темірұлының дәуіттен құдашалар қадамдарыңызға нұр жаусын. Алла сәтін салып, сіздер де қыз келіпті деп мойымаңыздар, кейін алыңыздар. Алла сол күнге жеткізсін сіздерді. Құлаққа қыз айттым құдан назын жай, күй көрлесін құрманғазы сазындай, екі бала сейлетті. Біздер де құдалығымыз мың жылдыққа жазылмайды. Осы шерке шауынан әуелден бұрыннан қыз алысып қыз беріскен құда құдағайлар Құдай қосқан көршілер бар осы жерде әдемі тілегін тыңдай содан соң жаңа жыл үшін тағы да ерекше танысып тілегін тыңдай тамыз әуелден қыз алысып қыз беріскен құдалар құдағайлар көршілер ат тілек айтыңыздар
бүгүнгө аулетке келин түшүп атырмын. Кадам кутту болсун келин. Сол балдарын деп планшына. Мана жүрөгүңүз Кудай экениңиз Кудайга айтып. Жаңадан келип атырган Кудай Кудашада Кудайлар. Оң болсун кадамдарыңыз. Кадамдарыңызга гүл болсун. Биздер осы 2 жыл Кудай болду я. Осы аулеттен кыз алдык. Bir şavulumuz. Atıraldıkımız. Aman ha, aman gafırı. Hoş gel baksınlar. Baldak bek bakıttı olsun. Aldarın al bek aktın olsun. Mandaylar olsun de baldarınız. Olsun benim kuda kuda gayım. Öde tamaşadan. Ben jas bolğan men. Men 63 gün bizde sen bizimizde bizim kişi bırakındı onda kişimin ne var ne ülkenin de ne mes tamaşa adamlar jaqşı bir kilvatır baldarınız osunda aqdastar qan bəriniz gedib qanışqa jayılsın toyma köp bolsun qarday osu indetin aman esen tulay Kişi şu şimdi hana toyğa gelik Tamam mı neydi transferiniz bir ara? Haydi bize, kulağın kulağın aydın. Al kulağın kulağın aydın. Kulaşan sizinle bir gede. Toy bu olsun ki olsa bitti. Toy toy de. Cüreyi bir. Ama iyi olsun. Sol. Kıyımız kaldı ki ya. Al. Tamam mı? Sağ ol ağaylar, bana. Kurşular. Kulağını satsan, kurşunu sat, bir şeyini uzun oturasın dedi. Ya, dürüst. Ama şimdi ben olsa bizler kuşu bildik de bir kuşu bulatmış şimdi öyle bir kulağa kadar karşı demek olacak. Kıstan çıkmak ayıp. Onun üstüne biz kazırma. Hazır günlere endet endet basın. Endet basın. Öyle nasıl? Hatta endet kalmayalım. Bunlar alasın endi. Sirek de. İşte bir daftarımızda koyum öyle. Алда енді бәрі бітсе болады ғой деп күтеміз ғой енді. Себебі біз қорықпай жүріп өткенде жүріп тұрмады осы кешеден анау кетіп жатыр мынау кетіп жатыр дегенсін әуел кезде батыр енді той той ғана сөйлесін келін құтты болсын деп түсіп жатқан көршілігіміз ұзағынан болып жақынан бір бірімізге танып жатты құдай мына келіп жатқан құдалар құдағайлар бәрінің де үйінде той бола берсін балалар бақытты болсын қосылып жатқанына осы үйдің келіп келіп жатқан болмаса үйдің туыстарының барлығына айтатын сол барлығы оң бола берсін деп Şimdi hala ayı bitti vardı kilişini. Şimdi hala olsun. Tarıda başka koylar bulay olsun olsun diye. Bar vakti koy bulur ama zaten gelirse öyle. Amin ayı tanrısı. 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 Aman gelmen Emirhan Kumarastarı, Kudajı Zattarı, Bәріңе де оң болсын, жақсы келін болсын шәйнегі оттан түспейтін көрпесі қолынан түспейтін тек қонақ келгенде жүгіретін жақсы келін болсын ал құрметті құда құдағайлар мына келіп жатқан қажымдар құтты болсын осы біздің ауылға осы 35-тің 5-інде той деп келіңіздер іргеміз құтты осымен екінші келін түсіріп жатырмыз тек корпусымызда той болып тек аман есен біріміздің біріміз тілегіміз тілеп тек мына індеттен құтылайық аман есен сау бол әумин аллаға шүкір айтыңыз көріп жатқан Илгира, құтты болсын келіндеріңіз. Әже сізге де жеңгеріңіз болсын, құдағайлар, қош келдіңіздер. Құрмаластары барлығына да болсын, балалар бақытты болсын. Осы бүгін дастархан жегендей айтылған жақсы тілектердің бәрі періштенің құлағына шалынып, осы үйге құтты болсын. Жастар құтты болсын, үбірлі шүбірлі болсын. Іргеміз құтты, көрші бола берейік. Осы үйге той деп келіңіздер. Балалар бақытты болсын. Аумин. Ұзақтан болсын. Иә, мына енді айтқан Келінің көрсінде жазы көрсі. Мана біз, рахмет. Ал енді мына қонағымыздың осы төрткөзіміз түгелді төрдегі құдағайлар, құдашалар өздеріңізбен тағы бір әдемілеп танысып, тілектеріңізді тыңдап алайық деп отырмыз. Сондықтан жол жорығымен, рет-ретімен әдемі жүрек жағып тілектеріңізді айтсаңыздар. Иә, береміз. Иә.
Ата Құдайға жаңа үй көшкен екенсіздер. Қонақтан құтты болсын. Амин. Іші құтты болсын. Бұна жаңа үйге жаңада келіп тұрған екенсіздер. Жаңнан болсын. Іші толған тек бүлдіршіннің дауысы болсын. Сіздерді қуанта берсін. Ұрпақтары көбейсін жастарын. Тек жастың. Өзіме екі болсам, мен Атыраудан келдім, мына құдағайларыңыздың туған үлкен апасымын. Екі апасы ең үлкенім. Атым Алға, руым Берісбек. Осы той болады жайсын, осы жақта енді самолетпен ұшып келіп, атсалсайын деп, көмектесейін деп, бірге болайын деп келіп жатқан жайымыз бар. Айтолқың жаңағы. Кем бұл түскен үйін көрейік деп. Дұрыс. Етіме танысып, құдағайлармен жағар, тұрсқандармен жақын танысып, араластырайық деген ниетте келіп қалқын жағдайымыз бар. Той құтты болсын. Қуаныш-қуанышқа ұласай берсін. Ал енді айтылғанда қызымыз мектепті үздік бітірді. Университетті Алматыда үздік бітірді. Қазір шетел фирмасында жұмыс істеп жатыр. Тәрбиесі дұрыс. Мен туған сіңлімнің қызы. Ата-анасы айтқаннан шықпайды. Айтқаны орын екетпе орындайды. Олар жақсы семья болып кетеді деген ойдамын. Ата-анасына да келген шаңырағына да қыры келтірмейді деп ойлаймын енді мен. Ал енді екі жақ алтын көпір болсын, Шерке шауының есен темір алды. Туысқандығымыз ұзағынан болсын. Құдамыз құда мың жылдық, 200 жылдық дегендей. Жақсы қарым қатынаста жақсы туысқан болайық. Тілекшіміз ғой, алыстатып жақта. Тілекшіміз. Соны енді жақсы ұрып отырамыз ғой, жақсы ұрып отырамыз ғой, жақсы ұрып отырамыз ғой. Сол енді. Құтты болсын. Ауыл мен айтыңыздар. Айтыңыздар. Құдағай, шаңырақ құтты болсын. Жаңа, басқа айтып отыр, жаңа үйде жаңа келіп түсіп отыр деп, құтты болсын, той болсын. Көршілерді айтып отыр, осы мен екі жігітім түсіп отыр деп. Келін сіріп, құтты болсын, құтты болсын деймін де. Мұжылдық болайық, балаларымыз бақытты болсын. Жаңа танысып айтып кетіп отыр ғой енді. Құдаларымның құдағайының, қасында отырған менің қызым, соның келіні. Айтоқын екеуі жақсы, тату тәтті, қайынсыны, апалсыны деп өліп кеткен. Құймай, құймастықпен жаңа әрен жіберіп отыр. Енді қыз баласы енді болғасын жатыстық қой енді. Бақытты болсын, бағашысын. Құдағайдың өздері келіп, жаңашыларымен бәрі жаңа танысып, батырымыз жақсы көріп отырмыз енді бәрі. Жастар екен, менің балдарыммен қатар екен құдағайлар. Бақытты болсын енді. Той болсын, ұлттық болайық бәрі. Жақсы айтқан кетті бәрі қабыл болсын. Көршілеріміздің бәрі жаңашықтарда болсын. Тойда кездеседі енді мына кішкене індет болып. Үлкен той жасаймын мәтін деп құдалар бана қысылып жатыр. Енді енді заң не оқасы артықы бұдан келе алмайсың ғой енді. Осы барымызбен тойымыз өткізіп жатырмыз. Құдағайларым құдағайдағай сәлем айтады құдағайларым. Жаңа мақтап асы мақтап жатыр ғой енді. Жүрегіміз тасқа енді құдашамыз жақсы. Құдамыздың ерке қыз еді, бір түйлі қыз еді енді өзі. Құдамыз көре алмай кетті бірақ. Мен соны жамат келтірмей оқуын оқып, соның үшін жасап, мамасына нан жегізіп, осылай енді бақ қадасына өзін шығып жатыр. Алла тек тілеп өзіне арман болсын, екі бала бақытты болсын, арғай жалғасын тапсын, үлкен үлкен той болсын осы үйдің ішінде. Айтып көрейін енді, мың жылдық қояйық бәрімізге. Аумин, айтқан кел. Құтты болсын тойларыңыз, Рахмет, аман келтірген құдаларыңыз осы күсіміне. Құдағайларыңыз атып бақсын болдыңыз. Жүзі жыл адамнан түңілмей дейді, қазақта жақсы сөз бар. Жүздері қандай жылы болса, кеңіл көңілді сондай кең кісілер бұл кісілер енді. Алла ұзағынан сүйіндірсін. Енді мына ағам өзі домбырасын алып келді ғой. Алып келді. Иә. Мен мына алыстан келген
Қонақтарға, қонақтарға, қонаққа дейді ғой. Иә, біз енді әнші емеспіз да. Енді мына балдарға айтатын термелеріміз бар. Соны енді қоссаңыз да. Иә, бала жуатар. Сіздерге шапалақ беріп қамтып отырсыз ғой. Ардағы құдағайларға айтам деді. Жақ, келді алып келген ағам отырсыз. Келді алып келген. Алып келді. Сіздерді жақсы қарсы алды. Жақсы дастарханымыздың бәрі жақсы болды. Өте ризамыз. Көңілімізден шықты. Неге десең, ар жағымыз таныс екенбіз. Ә. О бастан таныс екенбіз ғой. Иә. Иә, мен көріп бәрін танып, бәрін жігіжігін шашып тастағаннан кейін барып нетіп отырық қой. Иә. Енді Алла риза болсын, адам тау-тауға кездеспейді, адам адамға кездеседі. Кезінде жұмыстас болдық папасымен, бәрімен, иә, бір неден танысып, сонымен енді мына жолдастарын, ағаларын, апаларын көрген жоқпын да, ағасын да танимын екен ағасы. Бәрін мына аман келді де. Енді жаман ортада емес деп айта алмаймын да, енді балдарға байланысты, бізге байланысты. Мана бізде манағыдай айтқандай мана құйрық қой. Иә, қойдың құйрығы. А? Соны қысып отса балдар жақсы болады. Ал кет. Ән тыңдай. Мейрамбек Беспаевтың қызыма өсиет. Арманшыл болсаң құбалам, арына сенер бұл адам. Өмірде нелер болмайды, сүрініп менде құлағам. Өнерді қусаң мол болар, өмірден алар сабағам. Абайла қызым тағдырдың, бұралаң жолай бұралаң. Талайды сынап жеткен, еліңді сила зетпен. Әкеңде саған жол сілте, бізгілі жолын көрсеткен. Анаңды жерге қаратпа, көктемін сен деп күзеткен. Абайла қызым тағдырлар, талайдың жаным өзеткен. Абайла қызым тағдырлар, талайдың жаным өзеткен. Өмірге берсең аларсың, оқысаң лаулап жанарсың. Шайпауыз болсаң арманға, жете алмай жолда қаларсың. Нәзіктік болар жолдасың, ұл емес сен қыз баласың. Абайла қызым тағдырлар, салады ау жанға жарасың. Құлағын түріп санаңның, жұмбағын заты қаларның. Арман мен нұрдан жаралған, гүлісің сен бір далаға. Қазалық болса кеудеңде, арқаны дайым бағамын. Абайда қызым өзіңнен, болмағау жақса одамын. Абайда қызым өзіңнен, болмағау жақса одамын. Артырып көзбен әр таңдай, әжеңде қуған армандай. Өтер дейсің мәңгілік, жанына байлап жалғандай. Өмірде не бір арулар, өшпесіне өрнек салғанды. Абайда қызым өкілі, талайлар қапы қалғандай. Шуақты таңның жыры көп, түрі көп, шашар нұры көп. Қазандық болса кеудемге, даланың айтақын сырығы. Уақытты босқа өтпесе, шығарма естен бұны тек. Айтпайды босқа әкеңде, уақыттың адам құлы. Айтпайды босқа әкеңде, уақыттың адам құлы. Кәрілер қашсан қоймайды, сумажал түптен тоймайды. Ғұмырым лезде өтеді, мақсатқа жетпей болмайды. Еңбекті сүйсең көгеріп, шапырлағың солмайды. Нәзікті болса өмірден, қуатың мәңгі солмайды. Найзағай көкті жүсіріп, жасады кейде түзгіліп. Жақсары бәне айдыңдай, сәулесі түсер сүзіріп. Аз өтер қыз бен көз төтен,
kuz kaytar katarı dezeli. Kırtıkti yarın gülüme, gitmesin caz potları. Ümütün apta uvan anın, kızım avsağan aydamın. Әйіпті болсам өмірге, қуанығым бізде қайтарымай. Тазалық болса кеудеңде, әндерді бізде Әлбетін мақтай,
Sonra mahtayım diyordum, kızım mahtay deyip tuttu. Tuttuk koyun ben. Onda, ya canağa Albert babamız da yendi. Tuttu. Tuttu taska, canan babamız. Tertipte, bilimde. Ya. Min mahtamaya koyan yil mahtas. Koşu bölümdür mahtas. Min mahtaga anın ötüyüğünde koşu bütürle et baştikten. Kağıt mahtas. Oturgan. Okuğun üniversitesini bitirip geldi Azmahtadan. Şimdi akimatta jümüş yasadı. Sodan onların jaktan. Ben bunu açıp veriyorum. Al sürende, aman geldiğin biraz, gelinlerim tekrar bak gelin olsun, puan şakilsin. Ay biz akımalaslar, ağa cezde, jiyen böre, ağa jenge, ene kelin, kız güye, ya, hal sanmay. Haydi da. Kıramda kadar kadınlarımız kutlu olsun. Manadan beri şey işte geçirdik, beledik, bunu aittik, aittik. Milletimiz tek soların şaşmağını götürüp, jaksılığını görüp, jaman kimi kürme oz. Oysun jayla belip, qatarga olup, basmalıdır. Bakı, jansı olan kezde, ayın adam olmasını da alır. Hatiris özel mümkün, dar türlü jahdaylar. Bola bol, dərimizin de basımızdan ötet, ötüle. Ondaydan Allah tağalım, saptasın, bu tek amandık olsun, sağ ol. Yeni sağ ol, şimdi jıvıslarına bormalasıp, hatirin betin qaytarıp, Allah tağalım. Bәрімізде жақсы өмір сүруге талпынамыз ғой енді шамамыз келсе. Тілегіміз сол. Құтты болсын тағы да сіздерге де. Көштеріңіз кеңейіп жатыр. Енді міне тағы бір үйлеріміз бар мына жерде. Жаңа үй. Енді мынау Амангелді манада айттым ғой, Амангелді деген. Баланың кенжесі деп, кенжесі Елбераса енді оның алдындағы балдардың да жағдайын айттым. Қыздар енді жеті қыз бар деп, оның енді мына қасын көріп, Şükürümüz ertiyor. Mamamızın gerçek etkeni olmasa, akemiz 85'e gelip kayıttı osu baldarın kolundan. Şimdi buna bu zaman geldi de ülken kızın komista verip, buna kuda kayıttı mesele. Niyatta kaynağa sotur. Jaksı ortağa bardı onlar da. Şimdi sizin kızlarınız da jaksı okup edin. Oyun da namızlar. Aslan gelip asıp gibisinde endi kaşanda yollarınız aşık olsun. Koyduk gelinizler. Şimdi. Алдыңғы құдаларда осы атырау жақтыққа бештер қызбен отырған. Енді оң болсын, екі бала бақытты болсын, жақсы болып кетсін, өмірлері жарқын болсын, бала шағалары болсын, тек алға ұмтылсын. Қазақстанымызда жақсы болсын, өлкейсін, өлкейсін, бәрі жақсы болсын деп. Алдағы уақытта деп жақсы өмір сүрейік, соны білейік. Сөйтілегіміз деп қабыл болсын деп Алла деп. Ау, біле айтқаныңыз келсін. Деп қабыл болсын. Апа, сізге жалғасты жүрген керек, иә. Иә.
Балаларыңыз мың жылдық болсын сіз. Амин. Ал Құдағай, бұрынғы бәріңізге де келіп жатқан жеріңіз құтты болсын. Аман болсын, балалардың дені сау болсын, жаңа айтқандай құдалар мың жылдық болсын. Атырылған жылдар тұрамыз құмаластардың бәрі сол жақта. Аман болайық, сау болайық, балалар аман болсын, дендері сау болсын. Үгірлі шүбірлі болып енді бесік тойға келейік, құдалықты да кездесейік. Аман Allah kuvvet versin. Jürgen jerlerimizde aman esen bala şağalarımızdan kavuşup осы ақтасты қанда кездесе берейік. Иә. Тілегімізді Алла қабыл ет. Тойымыз тойға баса берсін дейік. Аумин. Алла апа. Аумин. Отыр ғой, жа, отыр. Ай, іште. Менің алдымдағы, алдымда 10-шы. Мен 11. Тез последний патрон, Бүгін әлем індеттен қорқып үйден шықпай жатқанда қорықпай той жасап жатқан шіркештер жасасын деп қол соғыңдар. Рахмет, тілектеріңіз қабыл болсын, Аллаға артық болсын. Ке достар, Шәмшінің әндерімен ән айтайық, қосылып отырыңыздар. Аумин. Иә. Шәмш қандай ақ? Balayım, bağıma balayım.
arman balayım, barma balayım, ben seni sevmem, ben seni kalayım. Ay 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 ay. Benim olasa elim dursun canım. Birleşe birleşe kumarlana birleşe. Birleşe birleşe kumarlandı tümleşe. Birleşe birleşe kumarlana birleşe. Birleşe birleşe kumarlandı tümleşe. Çiftiri tatarina, çiftiri tatarina, çiftiri tatarina. İba tuygasa, kamule tanada, nikamu ni nada. Kamule tanuşa, nikamu ni nuşa, nikamu ni nuşa. Ne doktora?
ташылары, құдағайлар тойысы, аман тарылғаны. Жастар. Жастар көнбек үшін. Құдағайлар ма? Иә. 70-те, 60-те, 30-те. Болды ғой. Мына үшеуіңіз бар. Қыздың жасы 18. Айтпыз бізде еш жоқ деп жатыр. Абжиллерде қойған неге баптап тұрсың? Иә. Қойдың. Иә. Қадамдарың соқтығысың. Жасым 60-та. 18-де, 18-де. Ал, аман келді. Елдер ашалы. Тараптарыңыз құтты болсын. Келіндеріңіз құтты болсын. Балдардың құрлатқан шаңырақтары биік болсын, жерлері биік болсын. Енді көптен бері жаңағы қысырға салғаннан бері елдер аман келін аламыз деп жаңағы дайындалып өткен дайындық мүшелер болып жатыр ғой иә. Бүгін енді мына ақкелінің қарны жарылып үйлеріне бір бала бір бала екі бала болып келіп жатыр. Балдар бақытты болсын, ғұмырлары ұзақ болсын, екі жаққа бірдей болсын құдағайлар сендерге де. Араларымызда салыватқан алтын көпірлеріміз мықты болсын. Құда мыңдық құйы жүз жылдық жүреді ғой. Осы балалардың қызығын көріп оталарыңдан аман есен деп осылардың қызығын қызықтап жүре беріңдер. Балдар дақты болса екі жақта бақытты ғой ата аналар. Ал дастарқандарыңыз тойға жайылсын, әрбаптар осындай тойшылық тамашылыққа мол дастарқанда кездесе берейік. Жан жағымыз аман болсын. Балалардың келершілер шілдехана қойында кездесейік осындай қуанышта берекеде жақсы күндеріңізді аман қылайық. Әрине, жан жағыңды таспен емес, доспен қоршы дейді. Мұрғалған қайым еткенше, өйдіңнен жан кеткенше дейді. Ағамның, апамның замандас, кластас, құрдас, достар бар осы жерде. Ер азаматқа, сіздер басқаныңыз ба? Таныстырып. Өзіңіз таныстырып жүр достар ба? Тіліп отырсын, танып отырсын. Қойғың болсын көрші. Әмінгенде еңбері қойлар қойғыласын. Енді мынау жолда шүгіттері деп отыр ғой. Біз енді бірге араласып, бірге жүрміз. Сәттібек болат, кері қойласын басауда. Енді қойлас болған мен енді мен жа әнім деп отырмын ғой. Мен де тек мына тойларың ұзағынан болсын, екі бала тек бақытты болсын. Сіздерің тек сіздер сыйлайтын ұл мен келін болсын. Осы тумағастарың бәрі той оң болсын. Келіп жатқанда құдағай құдашаларың бәрі талаптары оң болсын. Той ұзағынан болсын. Рахмет, келесі қалыңыз. Ал аға, өзіңізде. Жастар бақытты болсын. Келетін құдашалар қалдыра біліп өтсін. Шеке жолын мен есімдер алмасалар мен көпірдің тоғысын алып кеттік. Жастар екі жақтыға бала келін болып, қыз күйеу болып, екі жақтыға тек бақытты бөле берсін. Тек тойларын тойласын. Той бәрімізге құтты болсын, оң болсын. Құда құдашалар төрт алқа орындарыңызға құтты болсын. Біздің алдымызда осы балдар тек аман жүріп, осылардың қуаныштарына күндеріне біз себепкер болып жүре берейік. Алдында ата анасына дені сау болып тілекші мамаларымыз алдымызда ағарып отыра беріңіздер. Ал мына біз Эльмира мен ананың достарымыз үйде шыдай алмай отыра алмадық, келдік енді сырттай отырып. Балдарға қызына себепкер болып куәгер болып болайын деп. Ал аман дені сау болсын Эльмира. Тек осы балдар ата ананың ақ тілектің ақтаратын балдар болсын. Аман боласыз. Аумин. Ал енді құрметті құдалар, Есен темір ауылы мына жерде басқан қадамдарыңызға гүл өтсін. Жаңағы берекелі де жаңағы бақытты келін болсын деп айтқым келеді. Осы Эльмира ал келін құтты болсын. Қолыңыз жарап жатыр. Кереметсің. Ал той тойға қоса берсін, осы жерде той болсын, той деп келе берейік. Рахмет.
амандық болсын, тілек қабыл болсын. Иә, әрбір шаңырақта той болсын. Енді бүгін мына Шәмші атамыздың туған күні екен. Иә, сол Шәмші атамыздың әдемі әндерінің бір фахури болсын. Бір етін қосып отырыңыздар. Бір ән айтып тұрсам, дастарханға асқан бойжан болады. Иә. Бір ән мен Oyunda arıstım, gözümün tanıstım. Şanyağın güldüğü korkum sen, şahada durdum sen. Şazide bir günde, kaydasın bu günde. Sen izde varmadın, sar boyun şarladın. Әдемі жүрегімен шыққан тілегін тыңдап жатырмыз. Енді мына сөздің жүйесі, тойдың иесі енді көп сөйлеп, енді көп шашатпай. Сондықтан бір ауыз алғыс рахметті бүгін мына Амангелді аға мен Елбер ағам айтсын. Қалған қорытындылап, бой жазып, бой жазып келесі бөлмеге шығып отыратын боламыз. Сондықтан бұл жаққа бүйне күйе болады. Ал аға мен апам бір ауыз өздеріңіздің келген қонақтарыңызға алғыс рахмет айтсаңыздар. Құдашаларымыз бар. Ассалаумағалейкум. Құрметті қонақтар, ағай дума, құда жекжат көршілер, құдашалар, қош келіп отырсыңдар. Адамдарыңа күн өтсін, мына шаңырақты көріп отырсыңдар. Енді бұйыртса болашақта да араласып тұрамыз деген ойдамын, аманшылық бұйыртса. Қандай айтайын? Сізге ақталған көп көп рахмет, сыйлап, құрметтеп, қадірлеп,
Yine ona jaslar var, ben de seyir koyduğum. Sonunda dört koyuğa koyduğum anlayı. Jaslar baktı olsun. Dendir sağ olsun. Yıl katarlı olsun. Gitmesin, arkada gitmesin. Katarından kalsıpay. Yoldaşların arasında seyir oldum. İki dakika da seyir oldum. Bizdeki de kek kut, lekşimiz var. Bağlarla de. Altyazı M.K. Neydi? Көп көп рахмет. Дастырхандарың осылай тойға жайсыңдар. Асабалдардан, айжы балдардан рахмет сіздерге көтеріп асыңдар. Бүгін көтеріп асыңдар. Көп көп рахмет. Еңбектері жемісті болсын. Ет жалмасын, аман есен жүре беріңдер осылай деп. Қойдыманда көңіл көтер. Рахмет сіздер көп көп рахмет. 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 Ал құрметті бауырлар, қайнапалар, апалар, бұлшылар, құдалар, құдағай, құдаларлар, құдашалар. Бәрін сіздерге көп ризамын. Сіздер бөліп уақыт бізге келіп жатырсыңдар, бізді қуаныштырып жатырсыңдар бізге. Сіздер ризамын, сіздерге бәрін сіздерге тілеймін. Сіздер дені сау тілеймін, алар еді. Allah üstüne nur gelsin deriz sizlere. Amin. Üstüne kut birike bolsun sizlere. Bala şakalar aman dursun. Sizlere bolsun. Kutalar dursun. Sizi bargan için gizamın. Sizi kuştu bol bizde. Varsal. Şahsal salın da. Rahmet. Rahmet. Sizde kup rahmet. Üstüne ait olsun. Keyifimiz bizde. Uyandamanız, kuştu jaksı bula deri. Bilmeyen üretiyiz. Üstüne dastar, ak dastar kan, üstüne bəyimiz kedişelik. Kup rahmet bəyim dedi. Келген қонақ тек сой деппесін, қайғының болмасын. Әрбір келген қаншығырағында қонақтарымыздың осындай келінді алып қызату алда нәсіп етсін дейді. Біз енді мұсылман халықпыз ғой, ішкен жегерімізге үлкен үлкеніміз бар. Бас қайып, үлкендер бой жазып, бой жазып келе сөйлемеге бейінде қонаққа бей бар дейді. Бір ас қайып жіберсеңіздер, дастарханға. Şimdi hasta verip et adamların ağzını vereceğim hani. Al. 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 Al.